Айша. Блогерлар келіп қапты ғой біз. Қалайсың, ай? Ахон. Сәлеметсіз. Қандай кеттік. Бәрін. Ассалаумағалейкум деді. Блогерлар қарамайды ғой екеуі де. Бөтенсі деп тұр анаң қара. Әкем. Шөберем келді. Менің шөбере қыздарым келді. А, а, а. Жандарым келді. А, а, а. Не қашан? Әжесі. Жандарым. Иә, иә, отырамын. Мына Мұхамбет Әлі 9-ды бітіріп, мына Ұлбосын мен Ағнет те бітіріп жатыр. Екеуінің қадамдары құтты болсын, үшеуінің қадамдарың құтты болсын. Бақытты болыңдар, аңсаған армандарыңа жетіңдер. Мұхамбет Әлі, Ағнет, Ұлбосын, жақсы азамат болыңдар. Апаларың әдәрісін берді, Мұхамбет Әлиді. Мына екі немере қызымды ырымдайын деп, енді жасым болса келіп қалды деп. Иә. Мына ырымдап жатырмын жаным. Құтты болсын мына әжеңнің несі. Ке, қолыңды. Ахон қолын. Ке. Қай қолға салайын? Болсын ма да осы әжесінен естелік болып жүрсін деп. Тастамаңдар, құртпаңдар. Менен естелік. Ал, нағашы әжелеріңе естелік болады. Саған сен екі бала жедің ба? Бір-бір кәмпит ұстап. Алып қоямыз оларды. Ана, Ана, алып қояйыншы. Мәнтіден бір төрт Мантыға алып манты қойсай. іздейді. Иә, бір тәуір салып қой. Ана мантыны Іштерін. Келе жатырмын деді, келеді. Екеуіңізден салып бере берді майда. Иә. Сен деген. Үшеу-үшеу алып қойды.